Түн Алланың нығметі. Құранда Аллах Таала Аллаху лази жа'але лекумул лейля литаскуну фи. Алла сендерге түнді берді демалу үшін деген. Сондықтан түн демалу үшін арналған. Ойын ойнау үшін, PlayStation ойнау үшін, бір жиналып компьютер ойнау үшін арналмаған. Ертең ол үшін де жауап береміз. Әсіресе пайдасыз бос нәрсемен көп шұғылдану ол жаман нәрсеге алып келеді. Алланың қаһарына алып келеді. Өйткені дана Лұқман Хаким айтады, кімді Аллах Таала құртқысы келсе, оны бос пайдасыз нәрселермен шұғылдандырып қояды дейді. Сондықтан пайдасыз нәрселермен көп шұғылданған адам ол Алланың мейірімінен алыс адам болып есептеледі. Ең дұрысы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сүннеті бойынша құптан намазынан кейін ұйықтап қалу. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи құптаннан кейін ояу жүру сахар дейді, және самар әңгіме, бос әңгіме айтуды тыйым салған.